Орта жасқа келді әйел адам, иә? Жағы кризис, орта жастағы дағдарыс деген басталып келе жатыр. Белгілері қандай, оны алдын қалай аламыз? Қалай тоқтатуға болады? Психолог ретінде ғана айта аламын, енді медиктер, жаңа физиологиялық жағын медиктерден сұраңыздар. Ол бітеді. Айналасындағы адамдарға көңілі толмай бастайды. Осы уақытқа дейін жеткен жетістігіне осының бәрі маған керекпеді дейді. Бай көмектескен жоқ, ешкім көмектескен жоқ, өзі жетіп алды ғой. Осының бәрі маған керекпеді, болды деп тасталқанын шығарып, ана немерелі болып отырса да, күйеуі ұлы әйел әкелейін деп, қызы ұзатылайын деп отырса да ажырасам дейді, келіннің көзінше ажырасам дейді. Өйткені өзін іздеп жанталасады ғой. Сен 40-тан кейін жұмысы ұнамайды деген осы сөз осыдан алынған екен ғой. Жұмысы ұнамайды. Мен мына жұмыста деген өзімді деген неттім, ұнамайды, үйтіп жатырмын, бүйтіп жатырмын деп психолог қағат жазады. Осындай нәрсе болмас үшін жаңа сіз айтып кеттіңіз ғой. Ең бірінші физиологиялық тұрғыдан өзі дайын болу керек. Ана 40 сайманы сай болу керек қой енді кризис келе жатқан кезде. Гормондарын үнемі тексертіп отырсын. Мысалы, щитовидкасы оның ауру болатын болса, ешқандай психологқа көмектеспейді, суицид жасағалы жатса. Щитовидкадан деген ана гормондардың біреуі төмен, біреуі жоғары нетіп жатыр. Щитовидкасын тексертіп отыру керек, өзіне қарауы керек қой. Біз енді темір емеспіз ғой адам деген. Жастық энергиямен 30 жасқа дейін келеді. Одан кейін ақырындап өзімізге поддержка жасап отыруымыз керек. Ең бастысы... Демек, орта жас кризисіне түсіп қалмас үшін әрбір әйел психолог, психотерапевттен бөлек, эндокринологқа барып, дәрігерге барып, анализ тапсырып, 100% өзіне қарау керек қой. Дене жаттығумен айналысу керек ол. Жүре ма, мүмкін тренажерный залға бала ма, өз таңдайды. Ол қызық болды енді, мен де барам қой. Мен барып кейде инстаграмға салып қойсам, ұят емес па, бұтың тұртиып. Енді мен қазақша сәукелемен бармайтын шығармын. Киімі шеке бармайтын шығармын мен дайындалатын залға. Мен мысалы барам, шыныменен мынадай жұмыстарда жүресің, ұйқың кейде дұрыс қанбайды, арқаң құрсып тұрсып. Сол кезде барып рахаттанып жазылып қайтасың. Жоқ, қараңызшы тренажеркаға. Біз деген екі жастың біріне келмей, қазақтың әйелдеріне қарасаң, бүкірейіп, асаңғылары бүйтіп кетіп қалған жүреді ше. Тренажеркаға барғанда түгел растяжка жасайды, бұлшықеттің бәрін. Асаңғаң түзеледі, денсаулығына да пайдалы, энергияң көтеріледі. Үйренетін нәрсе жоқ, энергияңды құртпа, оқыма. Сен алатын нәрсе жоқ, оқыма. Контактілеріңде сен саған пайда әкелетін білім жағынан, өре жағынан, бизнес жағынан, білмеймін, өнер жағынан әкелетін контактың бәрін өшір. Осыдан бастап энергияны тазалаған кезде энергияң сені пайдалы нәрсеге жұмсауға үйренесің. Ал біз міндетті түрде ана ол баға біреуді асыждайды деп біреуге баға береміз. Енді өсек айтпасаң да жаңа біреуді қалдап мінеп кететін әйел болғаннан кейін сондай бір қасиеттер. Соның бәріне құтылу үшін сіз занят болсаңыз анаған уақыт болмай қалады. Мен ағылшын тілін оқимын, медреседе оқимын. Американың университет, бизнес университетінде оқимын, әйелдер орталығында оқимын. Енді кітап оқимын міндетті түрде. Кітапты мен баламмен қалдаймын. Айгүл, мен кітап оқитынын білемін. Қанша қалай енді? Айгүл мысалы қыз келіншектер бір жаққа демалысқа кетеді ғой. Бір чемодан киім арқалап кетеді. Айгүл ақылдасып өз сияқты оқымысты қыздар бар қасында. Қай кітапты алайын, қайсы авторына дейін сұрап, мынадай том-том кітап алып кетеді. Сол кітапты сол жақтан оқып бітіріп келеді. Яғни демалады да өзіне керек азығынды алып келеді. Маған бір рет баян күлген. Құрсын, сен жалғыз өзің кете берсең болады екен ғой, кітабыңмен құшақтасып. Басқа ешкім керек емес дейсің. Тек түскі аста, кешкі астаған әңгімелесіп қалған уақытта дым сөйлемеген ғой, жата берген ғой кітаппен. Мен бір танысым айтады, Катон қарағайға сіз демалысқа барасыз ба, Айгүл Иманбаеваның баратын жері бар ылғи деп. Айгүл мені жылда шақырады, мен шыға алмай жүрмін десем, қалай сөйлестің ба десем, ой білмеймін, ертеңнен кешке дейін отырады да томардың үстінде кітабын оқып отырады деген. Ол табиғатта таза ауада керемет қой мысалы.